Сәлем достар! Бүгін біз сіздермен таңғажайып бір саяхатқа аттанамыз адамның денесінің ішкі әлеміне. Өзімізді қаншалықты жақсы біледі екенбіз. Мысалы, біз жүрегіміздің соғып жатқанын сеземіз, аяқ қолдарымызды қимылдата аламыз. Алайда біздің денемізде бұдан да қызықты процестер жүреді. Дәл солай, Әйгерім. Мысалы, біздің денемізде секундына миллиондаған химиялық реакциялар жүріп отыратынын сендер біліп пе едіңдер? Және біздің миымыз әлемдегі ең мықты суперкомпьютерден де жылдам жұмыс жасайды екен. Сондықтан бүгін біз осы керемет дене жүйелеріне шолу жасап, қызықты ақпараттар жайлы айтатын боламыз. Ендеше бастайық. Біздің денеміздің жұмыс істеуін қамтамасыз ететін бірнеше маңызды жүйелер бар. Оларға ми және жүйке жүйесі, қан айналымы және ас қорыту жүйесі жатады. Ас есімен қадірлі, бас мимен қадірлі демекші, адам миынан бастағымыз келіп отыр. Ми ең күрделі ағза екен. Ол шамамен 86 миллиард нейроннан тұрады және секундына мыңдаған сигналдарды өңдейді. Біздің миымыз ақпаратты найзағайдың жарқылынан да жылдам таратады екен. Дұрыс айтасың. Ми негізі 3 бөлімнен тұрады екен. Ол мишық, сопақша ми және үлкен ми. Мишық біздің қозғалысымызға жауап береді, ал үлкен ми біздің ойлау, есте сақтау сияқты қабілеттерімізге жауап береді екен. Ал мені таңғалдырған бір факт, ол біздің миымыздың 75% судан тұрады екен. Егер суды жеткіліксіз ішсек, ойлау қабілетіміз бен есте сақтау нашарлай түседі. Сондықтан суды көбірек ішуді ұмытпаңыздар. Одан бөлек мидың басқа да таңғажайып қабілеттері бар екен. Мысалы, тіпті ұйықтап жатқанның өзінде де біздің миымыз күндіз алған ақпаратты өңдеу үстінде болады екен. Сол себепті сабақтарды жақсы оқу үшін дұрыс ұйықтаған қажет. Ал енді біздің ағзамыздағы келесі маңызды жүйеге тоқталсақ, бұл 1 секундта тоқтамай жұмыс істейтін ерекше жүйе екен. Ол қан айналым жүйесі. Қан айналым жүйесі оттегіні, қоректік заттарды әрбір жасушаға жеткізіп, көмір қышқыл газын және басқа қалдықтарды шығарып отырады. Қан айналым жүйесінің орталық бөлігі ол жүрек. Ол бұлшық еттен тұратын өте қуатты сорғы. 1 минутта 5 литрге дейін, ал бір күнде 7000 литрге дейін қанды айдап отырады екен. Жүрек 4 бөлімнен тұрады. Оң жақ жүрекше және қарынша веналық қанды өкпеге жібереді. Ал сол жақ жүрекше мен қарынша оттегіге бай қанды бүкіл денеге таратады. Менде қызықты дерек бар, Әйгерім. Егер біздің қан тамырларымыздың барлығын бір ұзын сызыққа созатын болсақ, оның ұзындығы 100 000 километр болады екен. Бұл жерді 2 рет айналып шығуға жетеді екен. Сонымен қатар біздің бір эритроцитіміз 20 секундта толық айналым жасап шығады. Осылайша қан айналым жүйесі бұл біздің өміріміздің негізі. Әрбір ағзамызды, әрбір жасушамызды керекті заттармен қамтамасыз етеді. Біз оны сезбесек те жүрегіміз тынымсыз жұмыс істейді. Келесі кезекте адамның энергетикалық зауыты, ол асқазан. Адам ағзасы ол қуатпен жұмыс жасайтын күрделі механизм болып табылады. Бірақ біз ол қуатты энергияны қайдан аламыз? Әрине, тамақтан. Алдымен тамақ адамның аузына түсіп, сілекеймен араласып, ыдыратылады. Кейін ол өңеш арқылы асқазанға түсіп, ол жерде асқазан сөлімен араласады екен. Асқазандағы қышқыл тамақты ыдыратып, бөлшектеп, ары қарай ферменттер оны денеге сіңімді етеді екен. Қызықты ақпарат, ол асқазанның ішкі бөлігі әр 3-4 күн сайын жаңарып отырады екен. Егер ол жаңарып отырмаса, асқазан ішіндегі қышқыл сөл өз-өзін ыдыратып ертіп жібереді екен. Бұл өте қызықты Нұрай. Және де тамақ қорыту арқылы, егерде біз тек қоректік заттар алсақ, оларды энергияға айналдыру, ол зат алмасудың міндеті болып табылады. Бұл процестің орталығы жасуша. Әр жасушада митохондриялар бар. Оларды энергетикалық станциялар деп атайды. Глюкоза мен оттегі осы митохондрияларға түскен кезде олар АТФ деп аталатын энергия көзіне айналады. Егер зат алмасу жылдам жүрсе, адам энергияға толы болады. Ал баяу жүрсе, шаршау, салмақ қосу немесе денсаулық мәселелері туындауы мүмкін. Сондықтан дұрыс тамақтану, жеткілікті ұйықтау және қозғалу зат алмасуды реттейтін маңызды факторлар. Бүгін біз адам ағзасының таңғажайып әлеміне шолу жасадық. Біздің денеміз ең күрделі әрі мінсіз жұмыс жасайтын жүйе.
егер біздің қан айналымымыз біздің өмірімізге жауап беретін болса, ал біздің жүйке жүйеміз әрбір әрекетімізге жауап беріп отырады. Сонымен қатар біз ас қорыту мен зат алмасудың маңызын көрдік. Денемізге қажетті энергияны алу үшін дұрыс тамақтану, жеткілікті су ішу және белсенді өмір салтын ұстану өте маңызды. Миымыз, жүрегіміз және басқа ағзаларымыз үздіксіз жұмыс істейді. Сондықтан оларға дұрыс күтім жасау біздің міндетіміз. Бізбен бірге бүгін осы саяхатқа аттанғандарыңыз үшін рахмет. Денсаулықтарыңыз мықты болсын, ал денелеріңіз әрдайым күш-қуатқа толы болсын. Келесі кездескенше.